Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық қауіпсіздік комитеті алқасының кеңейтілген отырысын өткізді. Жиын алдында Қасым-Жомарт Тоқаев қызметтік міндеттерін атқару кезінде қаза болған ұлттық қауіпсіздік органдары қызметкерлерін еске алуға арналған стелаға гүл шоқтарын қойды. Кейін орталық аппараттың 2017 жылы қайта жөндеуден өткен музейінде болды. Ал жиын барысында мемлекет басшысы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімовтің баяндамасын, комитеттің құрылымдық және аймақтық органдары басшыларының есебін тыңдады. Соңында Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық қауіпсіздік жүйесін одан әрі жетілдіру мақсатында бірқатар тапсырма берді.